Hello, everybody. How are you doing today? Hi, nice to see you. Can you hear me? Can you see me? Okay, I see you now. Hi, everyone. Қалдарың қалай? Hello, everyone. This is Miss Ari. Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге Miss Ari, and welcome to our bootcamp IELTS edition. Today we're going to have a little bit of introduction to reading. Жалпы сіздермен бірге readingті жалпы introduction жасайтын боламыз. Reading дегеніміз не, оны қалай тапсырады, жалпы IELTS туралы readingқа қатысты немесе жалпы IELTS-қа қатысты сұрақтарыңа жауап беретін боламын. First things first, мына кісі кім деп ойлап тұрған шығарсыздар? My name is Miss Ari. Жалпы сәл өзім туралы айтып кетсем, I'm graduate of Назарбаев University, яғни Назарбаев университетін аяқтадым. And these are my scores for SAT and IELTS. Менің Instagram, just in case, if you try to search me up, I don't know. Alright, so бастайық барлығымыз. First of all, can you hear me? Can you see me? Is everything working well for you? Естіліп тұр ма, көрініп тұр ма? Бір фидбэк алып жіберейік. Так. Can you hear me? Can you see me? Is everything well with the connection? Connectionмен барлығы жақсы ғой, иә? Естіп тұрмыз, көріп тұрмыз ғой, иә? Yes. Okay, thank you very much. So, guys, енді темамызға қарай бағыттайық, иә? Алдыңғы сабақта last time we had an overall introduction on IELTS. Жалпы сендерге IELTS-қа overall introduction болды. Ал енді reading қатысты discussion жасасақ. What do you guys know about IELTS reading? Жалпы біз не туралы сөйлесейін деп жатырмыз қазір? Сол туралы білесіздер ма? Қарап алайық. Maybe you had a chance to pass IELTS, or maybe you have already practiced. Так. Let me see. Жалпы IELTS туралы білеміз бе? 3 parts, absolutely. Көбімізге бұл horror movie шығар, иә, IELTS reading-ге деген, өйткені so much information that we need to somehow analyze in 1 hour, but I would say that it's more than possible, guys. Nice. Alright, сәл біліктілігіміз бар екен. That's great. Жалпы енді өзім overview айтып кетейін. Reading дегеніміз не? IELTS reading дегеніміз не? Alright, so basically we see 3 pictures here. Қазір барлығын тоқталып кетеміз. Оларды бекер қойған жоқпын. First things first. Yes, you are absolutely right, guys. IELTS reading has 3 parts. Reading passage 1, passage 2, and passage 3. Жалпы сендерге 1 сағаттың ішінде 3 сұрақты, яғни 3 түрлі тексті анализ жасауға уақыт беріледі. Жалпылама әр партта 13, ал 3-ші пассажда 14 сұрақ болады сіздерде. И жалпылама 1 сағат беріледі. It's your will to divide the hours or divide the minutes according to your, I don't know, speed. Яғни өздерің уақыттарыңды жылжыта біріншісіне 15 минут кетірем десіздер, you are free to do that. Екіншісіне 20, немесе 25 дегенде өздеріңіз уақытты контролировать ете аласыздар. Бірақ, the best way, the most ideal way деп айтсақ болады, ол 15, 20 and 25. То есть ең идеальный time management уақыты осы деп айтады. Қалай ойлаймыз неге? It's so difficult, I know. It might be. Неге соңғысына 25, біріншісіне 15? Негізі мынандай логика бар да, that IELTS in all sections goes from the easiest to the most difficult. Яғни логикасы бойынша ең оңайынан ең қиынына қарай жүреді. Сол себепті reading passage 1 логика бойынша ең оңайы. Сол себепті оған, яғни көбінесе,
дұрыс айтасыңдар. Көбінесе оған 15 минут немесе одан да аз жасайтын оқушылар да болады. Мысалы 10 минутта аяқтап тастап, it's more than possible. Сол себепті бұны жақсы тайм менеджмент жасасақ, барлығына уақыт жеткілікті болады. Unfortunately, fortunately, I don't know, we don't have paper-based IELTS reading right now. Қазір paper-based IELTS-тың reading-і жоқ, яғни қағаз жүзінде жазатын. Ал егер болса, бұрынғы кездерде экстра 10 минут берілетін. Яғни жауаптарды жауап парақшасына көшіріп алуға. Қазір ондай жоқ. Maybe it's good or not, but барлық жауаптар автоматты түрде сақталынады. Your assessment. Жалпы логикасы өте оңай. Сендердің бағалауларыңның неғұрлым көп дұрыс жауап бересіңдер, соғұрлым балдарың көбірек болады, иә? We're aiming for 9 or 8.5 or 8. Осы 3 шкаланы өздеріңе андай vision boardтарыңа жазып қойыңдар, 4-еу немесе. Бұл негізі өте бір оңай көтеріп алуға бағытталған скиллдардың бірі. Reading, listening. Көбінесе оқушылар өте үлкен джампты және де өздерінің бағаларын буст жасау үшін осы 2 секциямен жұмыстанады. Неге өйткені reading пен listening жалпылама ол практика жүзінде жақсарады. Сол себепті we can aim high in this section. Жалпы readingта біз үлкен мақсат қоя аламыз өзімізге. 9-да 0-ге жету немесе 8-де 5-ге жету осы секциядан әбден мүмкін. Окей. Мына жерде сіздерге бір тапсырма қыстырып қойдым. Бір тапсырманың түрі, яғни бізде IELTS readingта әр түрлі тапсырмалардың түрі болады. Әр тапсырмаға бір жеке стратегия қолдануға болады. Қазір стратегияны келесі слайдтарда бірге дискашн жасайтын боламыз, бірақ осы бір процестердің бірі, яғни бұл жерде сурет берілген. We have to describe this process. Осындайдан әр түрлі тапсырмалар келеді. Біз дайындық барысында ол, яғни скиллдарға, ол тапсырмаларға бейімделіп аламыз. That's why don't be scared of the tasks. They might look scary, but once you get used to them, it's not going to be that difficult. В принципе, үйренген соң ондай қиын болмау керек. Окей. Жалпылама стратегиялар. Көптеген эксперттер, мұғалімдер, адамдар IELTS тапсырған жалпы осы стратегиялар туралы айтады. To be honest, they do not work for everyone. Жалпы барлығына бірдей жұмыс жасамайды, бірақ ол туралы айтып кетуіміз міндетті. Strategies. We will start with the skimming. Skimming деген ол жалпы көз жүгіртіп оқу деген мағынада. Біздің текстерімізді, жалпылама информацияны біз барлығын оқымаймыз ғой, бізде уақыт шектеулі. Сол себепті біз өзімізге керек информацияны немесе басты идеяны түсіну мақсатында оқитын болсақ, we skim the text. Көзбен жүгіртіп, басты идеясына назар аударамыз. Бұл ең бірінші танымал бір стратегиялардың бірі. Scanning. Scanning дегеніміз ол бір определенный сөзге, бір специфик сөзді хант жасау, яғни бір определенный сөзді ұстап алуға тырысу. Біз андай сканер секілді сканировать етеміз, именно сол сөздің немесе ол сөздің синонимін табуға тырысамыз. Ол синонимді қайдан іздейміз? Мінекей, біздің келесі стратегиямызға келеді keyword transformation. IELTS-та өте жиі көптеген информация парафрейзбен беріледі, синониммен беріледі. Біздің сөздік қорымызда дамиды, былай қараса IELTS readingқа дайындалып жатқан кезде. Сол себепті біз сканинг барысында еще кілттік сөздердің синонимдарына, кілттік сөздердің өзгерген түрлеріне, парафрейздарына үлкен назар аударуымыз керек. This is really important. And guess the meaning from the context. Осы негізі өте қызық менің ойымша стратегия. Өзім қолданғам. Guess the meaning from the context деген жалпы сендер IELTS-ты бірнеше рет дайындала бергеннен кейін жалпы логикасын түсініп кетесіңдер. Listening болсын, reading болсын, басқа speaking немесе writing болсын, бірақ reading пен listening-ті түсіну оңайырақ. Неге? Қайта-қайта практика жасау барысында біз определенный бір сөздердің қайта-қайта айналып келіп жатқанын, тапсырмалардың бір-біріне ұқсас екенін түсінеміз. Сол кезде біз примерно контекстен мағынасын немесе контекстен тапсырманың жауабын да таба аламыз. That's why it is important to practice reading and listening over and over again. Сол себепті қайта-қайта жасай беру да маңызды. Alright. Осы бізде стратегиялар, әр түрлі оқушылар жаңадан стратегиялар жасап жатады өздеріне. That's absolutely fine. Өйткені бұл стратегиялар барлығына бірге жұмыс жасай бермейді. Соны түсінуіміз керек. Егер де жасай алмай жатсаңдар, ол үшін стресс болудың қажеті жоқ. Maybe it is a chance for you to find your own strategy. Мүмкін сіздердің өздеріңіздің стратегияны ойлап табуларыңыз мүмкіндер. Әбден мүмкін. Окей. So, енді біз парт бірімізге көшейік. Қатты қиын тапсырма емес, уайымдамаймыз, стресске кірмейміз, барынша оңай түрде түсіндіруге тырысамын. Окей, what can we see here? Part 1 текстін көріп тұрмын. Жалпы бұл жерде Генри Мор дейді. Окей, негізі IELTS-тың парт 1-де осы адамдар туралы информация өте оңай беріледі. Тексттерге өте базовый сөздер қолданылады және де принципе мағынасын түсінуге болады. So, first things first, тапсырманың түріне қараймыз. Астында сіздерге көрініп тұрған жоқ па? I'm not sure. Сол себепті жақындатып қойайын, бұлай. Бізде стратегия берілген, яғни тип.
мен бұндай true, false, not given сұрақтарына қалай жауап беруші едім дегендей. Read the question. Бірінші біз текстті оқуға асықпаймыз. Бізге именно барлық информация керек емес текстен. Текстен біз определенный бір информацияны іздейміз, Сол себепті бірінші біз сұрақтарға назар аударамыз. Одан кейін біз keywords-тарға highlight жасаймыз, яғни кілттік сөздерге highlight жасаймыз. Сосын барып біз ол информацияны текстен сканировать етеміз. Так, енді назар аударайық. Бізде қандай тапсырма беріліп тұр? Alright, true, false, not given, great. Ең бір базовый part бір тапсырмалардың бірі. On leaving school, так, бізде уақыты берілген. Сол уақыт бойынша біз текстте координировать ете аламыз. Окей, примерно ол басында өмірінің бастапқы кездерінде айтылған, Moore did what his father wanted him to do. Кілттік сөз әке, father, өйткені ол көбінесе өзгермейді. Leaving деген кету. That's why we say that this is like we search for the time when he left the school, Қараймыз енді. Skimming жасап шығамыз. Басында айтылады. Бірінші параграфта особо ештеңе жоқ. Қарап алайық. Так. Мінекей, leaving school, мына текстте тура солай берілген. After leaving school дейді. After leaving school, Moore hoped to become a sculptor. То есть ол hoped, болғысы келді скульптор, But instead he complied with his father's wish that he trained as a school teacher. Мына жерде бізге маңызды бір сөз, жалпы біздің текстке жауап беріп тұрған сөз, ол complied. Мінекей. Complied деген ол яғни бағыну, бір адамның айтқанын істеу деген мағынада. Яғни, біздің жауабымыз сонда қалай болады екен? Қарайық, енді біз салыстыруымыз керек. Бізге берілген текстпен және де тапсырмамен. Leaving school did what his father wanted him to do. То есть, ол істе деген затты істеді, И текстте тура солай айтылып тұр. Ол скульптор болғысы келгенімен, ол complied дейді. Значит, біз мына тапсырманы true деп белгілейміз. Өйткені біздің берілген тапсырмамен жалпы жауабымыз сәйкес келіп тұр, Okay, next sentence. Moore began studying sculpture in his first term at Leeds School of Art дейді, Яғни, ең басында ол уже дайындалып бастады. Бірінші терм 90-да, Былайша айтқанда, бірінші 90-да уже дайындалып бастап кетті. Так, Leeds School of Art біздің кілттік сөзіміз. Жер көктің, яғни, сөздерін текстен табу өте оңай. Okay, let's see. Мына жерде бізде қандай Leeds School of Art деген жоқ, астына қарайғаймыз, мінекей. Enrolled at the Leeds School of Art дейді. Енді осының арғы бер жағын оқып көрейік, First дегенді көріп тұрмын, біздің кілттік сөзіміз. In his first year, he spent most of his time drawing, although he wanted to study sculpture. То есть ол бірінші 90-да көбінесе сурет салды, алайда ол скульптурамен айналысқысы келді дейді, Сол себепті былай айтуға болады. Began studying sculpture in his first term. Жоқ. Өйткені текстегі информациямен сәйкес келмейді. То есть бұл жерде studying sculpture именно скульптураны бірінші 90-да оқып бастады дейді. Ал текстте бізде бірінші 90-да ол сурет салды дейді. Одан кейін, екінші жылында ғана университеттің скульптураны оқи бастады дейді. Қиын емес, в принципе, сопоставлять етеміз, сөздер, принципе, берілген информация сәйкес келе ме, сәйкес келмей ме, сәйкес келсе, true дейміз, 100%. Егер сәйкес келмесе, яғни бір-екі сөз сәйкес келмесе, онда біз false деп айтамыз. Ал not given ол мүлде жоқ информация. Оны қазір сіздерге тоже көрсетем. When Moore started at the Royal College of Art, its reputation for teaching sculpture was excellent дейді. Енді қараймыз, бізге именно Royal College of Art-тың репутациясы керек, Былайша айтқанда, бұл особо маңызды информация деп айта алмаймыз. Уже подозрение на not given бар, бізде. At the end, мінекей, одан кейінгі информация, he passed the sculpture examination and was awarded, яғни марапатталды, a scholarship to Royal College of Art. Royal College of Art таптық, енді оның репутациясы жайлы қарайық. In London. In September, he moved to London and began 3 years of advanced study in sculpture. Бұл жерде, в принципе, Royal College of Art деген бар. False-қа келеді. Бірақ, біздің информация мына жерде, именно teaching was excellent дейді. Яғни, именно оқыту жүйесі керемет болды. Teaching деген сөз бізде текстте жоқ. Royal College of Art'та жалпы Мур барды деген информация ғана берілген. Сол себепті біз біле алмаймыз. Оның репутациясы жақсы болды ма, жақсы болмады ма. Сол себепті this sentence is not given. Бұл как раз таки информация бізге берілмеген.
текстегі информация егер де просто сәйкес келмесе, салыстырып қойсақ, мына жерде first term деген сөз бар, first year, began studying sculpture, скульптура бар. Мына жерде, бірақ ол уже сәйкес келмей қалған информация, lead school of art бар. То есть бір сөз ғана сәйкес келмей тұр, значит false. Мына жерде бәлембай сөзіміз дұрыс емес келіп тұр, принципе жоқ болып тұр. Сол себепті бұл not given. Окей, тағы бір айта кетер зат. Readingта бір тапсырмада жалпы тапсырмалар жауаптар рет-ретмен жүреді. Біз жаңа бірінші параграфты қарадық, бірінші параграфтың жауапты таптық, біз қайтадан былай екінші параграфтан кейін бірінші параграфқа қайтып келмейміз. Ондай ешқандай ереже жоқ, былайша айтқанда. Так, келесі тапсырма. Тағы да true false not given. More become aware of ancient sculpture as a result of visiting London Museum дейді. Жер көктің аты London Museum, оны оңай текстен тауып аламыз, Так, мінекей London Museum дейді. Бірінші тауып алайық. British Museum тұр екен, принципе, оны келтіруге болады. Арғы жағында информация тоже London Museum туралы айтылған. More become aware. Become aware деген ол білді деген мағынаны білдіреді. Ол бір затты, бір информацияны ала алды. Білді дейді. Жазып қояйық. Of ancient sculpture. Именно ancient sculpture деген керек Лондон музеймға барып. Енді осы кілттік сөздерді іздейміз. Scanning пен ancient sculpture'ды бірінші тауып аламыз. London Museums тұр. Particularly British Museum, which had a wide range of collections of ancient sculpture. Мінекей, таптық. Одан кейінгі сөйлемге назар аударамыз, өйткені бізге именно оның неден білгенін білу керек, During this visit, he discovered the power and beauty of ancient Egyptian and African sculptures дейді. Мына жерде бір сөз бізге жалпы жауап беріп тұр. Білді деген сөзге синоним болып тұрған. Discover. Discover, become aware синоним сөздер. Discover деген ол бір нәрсе өзіне ашты, жаңадан. Және де біздің текст бізге как раз таки айтып тұр. Лондон музейға барып, ол ерте ғасырдағы скульптуралардың қаншалықты әдемі және де мықты болғанын байқады. Сол себепті біз мына тапсырманы true деп белгілейміз. Молодцы, дұрыстап жатсыңдар. The Trocadero дейді. Museums, Mayan sculpture attracted a lot of people's public interest. Наундар, кірттік сөздеріміз, бізде Trocadero Museum дейді, окей, астынан қарай іздейміз, скорее музейдің бір аты, и именно майя скульптурасы керек. Так, жалпы біздің текст адам туралы, бір определенный адам туралы. И public interest деген мына жерде как будто не в тему. Сол себепті қарап көрейік. Мүмкін менің догадкам үшін шығар. Trocadero, білмеймін, дұрыс оқып жатырмын ба, дұрыс оқып жатқан жоқпын ба, бір қызығады екен. He was impressed by cast of Mayan sculpture. Екінші кілттік сөзіміз таптық. Енді public interest деген бар ма, жоқ па, қарап көрейік. It was a male reclining figure with its knees drawn up together. Так, more become fascinated with the stone sculpture, which blah-blah-blah. То есть бұл жерде жоқ, Public interest деген сөз жоқ. Trocadero, Maya деген бар болғанмен, бізге керек бір сөз мүлде айтылмаған. Public interest. Сол себепті біз не false деп айта алмаймыз, не true деп айта алмаймыз. Сол себепті not given. Хотя бы бір сөзі жоқ болса, все. Not given. Next one. Moore thought the Mayan sculpture was similar to certain respects to other stone sculptures дейді. Так, Мурдың ойы, Mayan скульптурасы similar, ұқсас. Жалпы бұл скульптурамыз ұқсас болды деп айтады. In certain respect to other stone sculptures. Басқаларына, значит, егер басқаларына айтатын болса, онда біз true деп белгілей аламыз. Арғартай оқиық. Moore become fascinated, вот Мурдың opinion кетті. Fascinated with the stone sculpture, which he thought had the power and originality that no other stone sculpture possessed. Stone sculpture деген сөзіміз тұр. Stone sculpture. Таптық. Mayan скульптурасы тоже бар. Мінекей, бұл параграфымыз Mayan туралы. Енді similar деген сөз бар ма бізде? Similar. Ұқсас. Бір қарап шықсақ, ұқсас деген сөздің керісінше мағынасы тұрған секілді көрінді маған. Which he thought had a power and originality дейді. Originality деген ол оригинальность. Ешкімге ұқсамас бір ерекшелігі болды дейді. That no other stone sculpture possessed. Басқа ешкімде болмаған оригинальность болды дейді. Сол себепті біз бұны true деп белгілей алмаймыз. Бұл қарама-қайшы false. Молодцы, жақсы тауып жатсыңдар достар. Good job. And next one.
And the last true false not given question. The artist who belonged to Unit 1, так, Unit 1-ның артистері, yeah, wanted to make modern art and architecture more popular. Бізде майен аяқталды, значит, біз келесі параграфқа жүреміз. More exceptional talent. Мінеки. In 1933, he became a member of a group of young artists called Unit 1 дейді. Unit 1-ымыз табылды. The aim, вот, мақсат, yeah? Олардың мақсаты, беріліп тұрған тапсырмадағыдай, was to convince the English public of merits of the emerging international movement in modern art and architecture дейді, yeah? Олардың жалпы мақсаты, convince деген сөз, ол убеждать, я көндіру деген мағынаны білдіреді, яғни англиялық пабликті, англиялық адамдарды modern art пен architecture'дың қаншалықты күшті екеніне көндіру. Modern art architecture кілттік сөзіміз табылды. More popular, merits and interest деп айтылды, я, олымыз. Значит, барлық кілттік сөзіміз келеді. So this information is true. Осылай, достар, біз тез-ақ true false not given'імізді аяқтадық. Достар, егер де сұрақтарың бар болса, соңына қарай сақтап қойыңдар, ұмытып кетпеңдер, соңына дейін қалыңдар. Соңында кәдімгідей біраз уақытты сендердің сұрақтарыңа талдауға арнайтын боламыз. Okay, next question. Енді бізде тапсырманың жаңа түрі келді. Note completion деп аталады. Негізі көп оқушыларға бұл note completion қиын болып көрінуі мүмкін. Алайда егер стратегиясын түсініп алсақ, логикасын түсініп алсақ, мүлде қиын емес. Тез жасап кететін тапсырма. Мына жерде бізге определенный уақыт беріледі. То есть біз локациясын примерно тауып ала аламыз. И бізге керек емес информацияға особо тоқталынбаймыз. 1930 дейді. Уақыты бойынша қарап шығамыз. 1917, одан кейін 1921, то есть 1930 әлі жоқ. Ары қаратай, мына жерден бастап, соңына қарай 1933 дейді. Бірақ бізге именно керек информация Royal College туралы. Мына жерде Unit 1, оны оқыдық, сіздермен бірге ол информация айтылмады. Смело келесі бетке көшеміз. Окей, мінекей тұр екен, сразу басында 1930 бізге қандай информация керек? Бірінші сұрақта, бірінші беріліп тұрған тапсырмада бізде кілттік сөз табу керек емес. Бірақ біз все равно ол сөйлемді қолданамыз. Неге? Өйткені бізге жауапты табу керек. Қай жерде орналасқан, соның локациясын тауып алу үшін біз қолданамыз. Moore's exhibition, Leicester Gallery is criticized by the press. Leicester Gallery деген мінтір. Welcome, but the reviews and press were extremely negative. Значит, біз мына жерден бастап информацияны іздейміз. Мына жерден мына жерге дейін. Moore urged to offer his something and leave Royal College. Ол яғни бір нәрсені беруге асықты. Және де Royal College'дан кетуге асықты дейді, я? Қарап көрейік, Royal College деген міні тұр. Неге асықты екен? Нені жасауға асықты екен? Енді біз қараңдар, өте оңай тауып аламыз. Зат есімдерге фокус жасайық. There were calls for his resignation from the Royal College. Resignation деген бірінші зат есіміміз. Royal College деген тұр, сол себепті ол бізге керек емес. And the following year, next year, year деген тоже зат есім. When his contract expired, he left to start a sculpture department at Chelsea School of Art. То есть мына жерде contract expired деген, contract деген біздің тағы бір наунымыз, и мынау жер уже бізге керек емес. Өйткені бұл информация уже басқа кезеңі туралы айтылған. То есть бізде resignation, year, және де contract керек. His year деп айта алмаймыз. Бұл дұрыс емес. Ол мүлдем байланыспай қалады, Offered his contract and leave деген ол керісінше болып қалады, керісінше, Өйткені неге? Ол contract деген наоборот кіру үшін жасалынатын зат, ол кісі шығып жатыр. Сол себепті біз осы үшеуінен resignation деген сөзді ғана талдай аламыз. Яғни resignation деген ол отписка. Типа мен енді бұл жерде жұмыс жасамаймын деген, я отписываюсь от этой группы деген, я отписываюсь от this whatever is going on, то есть мен қатыспаймын дегендей мағынаны білдіреді. Бірінші сөзімізді таптық. Келесі 1940 жыл. Так, 1940 жыл бізде мінеки астына қарай тұр екен. In 1940, Moore turns to drawing, кілттік сөзіміз, for sculpt because are not readily available. Бір нәрсе жоқ дейді. Not available. Қараймыз, 1940 жылы stop teaching at the Chelsea. Так, North London, a shortage of material.
Forced him to focus on drawing. Міне осы сөйлем ғана керек бізге. Drawing noun тапсырмада берілген. Сол себепті біз оны керек етпейміз. A shortage ол бізде тоже noun жетіспеушілік деген мағынаны білдіреді. Алайда жетіспеушілік ол бізде синоним ретінде тапсырмада келді. То есть біз бұны да керек етпейміз. Бізде қалған жалғыз екі кілттік сөзіміз, яғни зат есіміміз noun және де focus. Material және де focus, yeah? Because focus for sculpturing are not readily available деп айта алмаймыз. Фокус жеткіліксіз, доступта жоқ деп айта алмаймыз, ол бір түрлі естіледі. Сол себепті біз мына жердегі жауабымызды materials деп айтамыз. То есть бізге керек сөз ол материалдар жоқ болды екен. Материалдар жоқ болғандықтан ол не істеді? Сурет сала бастады. Так, келесі тапсырма өте жылдам келе жатырық. While visiting his hometown, Moore does some drawings of something. Hometown. Біздің басында оқығанымыз бойынша оның үйі Castleford, басында айтылды. И drawings of something, ол бір нәрсені суретін жасады. Міне Castleford деген астында тұр. In 1942, he returned to Castleford, returned to his hometown, таптық. Drawings of something, large color drawings, мінекей. To make series of sketches, drawings деген sketches, of miners. Work there. Sketches, miners, мұна жерде жалғыз зат есім тұр. Miners, ол бізде шахтерлар. Жалпы, шахтерлардың суретін сала бастады дейді. Окей. Бұны да таптық. Енді бұл информация уже параграфымыз аяқталып қалды. Біздің таба алмаймыз мына жерде, сол себепті келесіне қарай өтейік. Окей. 1940 жылы Moore employed to introduce a sculpture of something. Біреулер employed, жұмысқа алынды, бір нәрсенің скульптурасын салу үшін дейді. Қарап көрейік. Moore sculpturing depicting a family дейді. То есть, мына жерде уже бірінші сөйлемде айтылып тұр бізде. 1444. Мына сөйлем уже бізге керек болмайды, өйткені 30-шы жыл кетіп қалған, сол себепті біз оған қарай алмаймыз. Harlow, a town near London, offered, то есть employed, синонимы, Moore a commission, комиссия. Ол комиссияның суретін сала алмайды енді, сол себепті бұл чуть-чуть не в тему болады. For a sculpture depicting деген көрсету, яғни салынған, of a family. Скульптура бар, commission келмейді, family ғана мына жерде керемет келіп тұр. That's why, мына жерге емес, we say family in this task. Сөйтіп, наундарды, зат есімдерді ұстап алу арқылы мына тапсырманы жасадық. Енді, someone start to buy Moore's work. Біреу Мурдың жұмысын сатып ала бастайды дейді. Кім сатып ала бастайды екен? Қарайық. Moore's work, start to buy, okay. Dozens of studies, Moore's work мінекей. In this way, Moore's work become available to collectors all over the world. Мына сөйлем ғанақ бізге керек. Так, start to buy. Біреу сатып ала бастады. Buy, available дегенге келеді. Кішкене. Зат есімдерді қарайық. Available. Бұл больше adjective секілді болып кетеді, сол себепті біз мынаны керек етпейміз. Collectors, the world. World started to buy Moore's work деп айта алмаймыз. Start to buy, әлем сатып ала бастады. I don't know if you only mean about әлем from 91, but in other case, we cannot use any of the nouns here except collectors. Collectors дегенді ғана қолдана аламыз. Өйткені басқалары не в тему болып тұр, Болды, осы тапсырманы да аяқтадық. Келесіне көшейік. Сәл қалды. Негізі аяқтаппыз, Өте жылдам істеп тастадық. Негізі no completion қатты қиын емес. Егер сендер бейімделетін болсаңдар, бұл вообще сендерге түкке тұрмай оп-оңай болып қалады. Енді көбіміз қиналатын бір тапсырманы қарайық. Ол бізде matching headings. Көбімізде ол неден horror movie болатын шығар, matching headings болғанда. Алайда оны да жасаудың бір определенный стратегиялары бар. Оны жасау үшін бізге topic sentence пен былайша айтқанда concluding sentence керек. Topic sentence пен concluding sentence деген не? Уже IELTS-қа дайындалып бастаған оқушылар білу керек. Topic sentence, concluding sentence ол жалпы эсседегі бірінші және соңғы сөйлемдер. Ол сөйлемдер жалпы не істейді? Параграфта айтылып тұрған барлық информацияны бір сөйлеммен introduction етіп жасайды. Сол себепті де бізге жалпы параграфымызға ат қою үшін
оның айтылған информациясын бәрін түсіну үшін бірінші соңғы сөйлемді оқу керек. Ол болмаса, вообще түсіне алмай жүрсеңдер, тез скиминг жасап кетсеңдер болады, бірақ отырып, үңіліп оқымаймыз оны. Қарайық. Traveling around the world, desalinator, producing clean water. Біздің параграфтың аты. Traveling around the world, around Thailand in 19, William Jansen was impressed with basic rooftop solar heating system that were on many homes where energy from the sun was absorbed by a plate and then used өзі екі аққаны сөйлем бәне for domestic use дейді. Окей, жалпылама Уильям Таиландта бір desalinator көріп қалады екен. Was impressed, андай впечатлен, в шоке болды дейді. И келесі сөйлемде, соңғы сөйлемде 2 decades later developed his idea to create a portable device, то есть өзі сосын жасап шығарады. То есть ол не істеді? Басында вдохновиться етті, сосын өзі жасап шығарды дегенде, Қараймыз. Енді available варианттар қандай екен? Getting finance for production. Мына жерде ақша туралы ештеңе айтылмаған. Сол себепті біз бұны ысырып тастаймыз. An unexpected benefit. Benefit is about money тоже. Көбінесе ақшаға қатысты. Unexpected күтпеген жерде ақша берген жоқ оған ешкім. Оны бір күтпеген жерде бір нәрсе жасап шықты. Initial inspiration to a new product дейді. Осы жерде біз вниманиемізді аударамыз. Inspiration. И мына жерде басында біз impressed, значит, ол басында не жасады? В шоке болды. И 20 жылдан кейін өзі сондай девайс шығарды. Значит, ол мотивация алып жаңа продукт шығарды. Біз осылай әдемілеп name жасай аламыз. Мынаны 3 деп қойайық. Біздің параграфқа өте жақсы келеді. Барды, вдохновился, вернулся, жасады. Окей, келесі, каждый раз осылай не жасап отырыңдар? Elimination техник деп аталады. Сразу керек еместерін алып тастаңдар. Неге өйткені өздерің шатаспау үшін. В общем. Үшіншісі. Бізде дұрыс жауап болып кетеді. Next one. B уже үлкен параграф екенін көріп тұрмыз. Тез сканинг жасап шығамыз. Бірінші соңғы сөйлемін оқимыз и керек болса скиминг жасаймыз. The desalinator operates as a mobile desalinator unit that can take water from different places such as sea, rivers, boreholes, rain and purify it to human consumption. Жалпы мына жерде түсіндіріп тұр, Mobile desalination деген не? Ол не істейді екен? Ол судан, океаннан, өзендерден, бір көлшіктерден, балшық болады ғой, балшықтардан бәрінен суды тазарта алады дейді. И соңғы сөйлеміне қарайтын болсақ, I was confronted with enormous carbon footprint that the Gulf nations have become of all the desalination that they do. Чуть-чуть түсініксіз мына жерде не деп айтып тұрғаны? Немен аяқтап тұр екен? Диалогпен аяқтап тұр екен. Но біз уже бірінші сөйлемнен негіз түсіне аламыз. Не туралы айтып жатқанын. Қараймыз. Ақша туралы жоқ. Unexpected benefit жоқ. What makes device different from alternatives? Басқа девайстар туралы айтылған жоқ. Альтернативалар туралы айтылған жоқ. Potential customers дейді, сатып алушылар туралы айтылған жоқ. Cleaning water from range of sources, яғни суды әртүрлі сорстардан тазалау. Принципе келеді, әртүрлі river, sea, boreholes, анау-мынау деген барлығын айтып тұр. Сол себепті бұны біз дұрыс жауап етіп сразу аламыз. Мінекей, 6-шы вариант бізде B-ға әдемі келіп тұр. All right, кеттік арғаратай. Бірінші соңғы сөйлемі біздің фокусымыз. The desalinator can produce 15 liters of drinking water per day, enough to sustain a family for cooking and drinking. Принципе, customers туралы айтып жатқан секілді, бірақ бізге полный информация беріп тұрған жоқ. Астына қараймыз. There are 2 tubes liquid coming out of one, blah, blah, blah. The performance of the unit is shown on LCD screen and transmitted to the company which provides servicing when necessary. Бұл жерде андай жұмыс жасайтын заттары туралы айтылған, жалпы desalinatorға description жасалып тұр. Ақша туралы айтылған көріп тұрған жоқ, бірақ екінші сөйлемде бізде тағы бір маңызды момент бар. Its main selling point is that unlike standard desalination techniques, it doesn't require a generated power supply, just sunlight дейді. Main selling point, ең басты, то есть ерекшелігі сатылымға жақсы андай заты, ол не екен? Альтернативаларына қарағанда ол генератордың энергиясын қолданбайды. Ол тек қана күн көзінің энергиясын қолданады.
Значит, бұл жерде салыстырма болып тұр, ерекшелігін айтып тұр, бізге. Ақша жоқ, тағы да бүйтіп, ерінбей осылай істеп отырыңдар, өздеріңе доказывать етіп отырыңдар. Неге бұл дұрыс емес? Unexpected benefit жоқ, мынау кетіп қалды. Potential customer жоқ, бұл жерде фокус customersқа болып тұрған жоқ. Бұл жерде фокусымыз именно девайстың ерекшелігіне. Девайс не? Соған қарастырылып тұр. What makes device different from alternatives? Мінекей. 5-ші вариантымыз басқалардан ерекшелігі қандай? Сипаты әдемі беріліп тұр. Окей. 5 деп белгілеп қоямыз. Ары қаратай. Тез аяқтап сендердің сұрақтарыңа жауап барынша тез жасауға тырысып жатырмын. A recent analysis found that at least 2/3 of the world's population lives with severe water scarcity. Okay, and they don't have the money to operate them. They are very maintenance intensive, and they don't have the money to buy the diesel to run desalination parts, so it's really bad situation. То есть, значит, біз байқап тұрғанымыздай, су тапшылығынан қиналып жатқан мемлекеттер жайлы айтылып жатыр. Оларда ақша жоқ, олар дизель құя алмайды оған, то есть оларға максимально доступный natural product керек дейді. Окей, қайта ораламыз. Ол өзі ақша сұрап тұрған жоқ, керісінше ақшаға керек емес, барынша арзан етуіміз керек деп тұр. Unexpected benefit жоқ, бастапқы мынау жоқ, уже кетіп қалды, Potential customer жоқ, просто қиналып жатқан адамдарды айтып жатыр. Мұнан қолданып кеттік, мұнан тоже қолданып кеттік. Overcoming production difficulties, жалпы қиыншылық продакшнда болып тұрған жоқ. Қиыншылық ол ашаршылықтан және де су тапшылығынан қиналып жатқан адамдар жайлы айтылған. Себепті келмейді. A warm welcome and number of people affected by water shortage. Соңғысына қарайықшы. Water shortage деген ол бізде water scarcity. Scarcity тапшылық, shortage та тапшылық. Синоним ретінде беріліп тұр. И біз сразу бұны бірінші сөремді оқып дейдің heading ретінде белгілей аламыз. Super easy, right? Just don't overthink, guys. Андай overthinking жасамаңдар. Overthinking жасаған кезде каждый сөйлем сендерге андай под вопросом болып тұрады. Как будто бы дұрыс емес дегендей болып тұрады. Поэтому қалай оқыдық, поверхностный информацияны аламыз, окей, примерно осы болар деп белгілейміз. Overthinkingтен сендер дұрыс жауаптарында қате етіп жіберулері мүмкін. Okay. И the device is aimed at a wide variety of users. Қолданушылар, то есть customers, в принципе, келеді. From homeowners in the developing world who do not have constant supply of water or people living off the grid in rural parts of the US. То есть әртүрлі кім қолдана алады, сол туралы айтып жатыр, И соңғы сөремде, in the developed world, it's aimed a niche market where top water is unavailable for camping, on boats, on for military, for instance. Кім қолданады жалпы, Өте оңай. Бұны біз сразу не деп белгілейміз? Not a warm welcome, сіз тастаппын ғой. Альтернатива жоқ. Айтып кеттік. Range of potential customers. Кім қолдана алады? Соны 4-ке жазып қоямыз. Үйдегі адамдар, мені бір айтып шықты бізде homeowners, military, camping, boats, тағы не дейді? Rural areas, жалпы кімге сатамыз, соны тез айтып кетіп жатыр. Alright, and the next one. Сәл қалды, достар. Бізде иді кетіп қалды. F пен G ғана қалыпты. Price will vary according to where it is bought. Особо ештеңе айтып тұрған жоқ, бізге. Ақшасы туралы айтып тұр екен. In the developed world, the price will depend on what deal aid organization can negotiate. То есть, negotiate деген ол договариваться. Қатты қымбат етпейміз дейді, бізге договариваться ету керек дейді. И соңғы жағын оқиық. We do realize though that be a viable company, there is a bottom line to keep in mind. Тоже чуть түсініксіз. Үстіне қарай оқып көрейік. Так, prices will vary, то есть ақшаны өзгертеміз, олар үшін ақша маңызды емес, И, в принципе, ақылдасуға болады дейді. Okay, getting finance for production. Ешкім ақша сұрап атқан жоқ. Олар просто ценасын айтып жатыр. Ешкім аспаннан ақша беріп жатқан жоқ. Unexpected benefit болатындықта, Мынау қолданып кетті, мынау тоже қолданып кетті, мынау да қолданып кетті, мынау да қолданып кетті. Overcoming prediction difficulty жоқ. Ешқандай қиыншылықтар айтылмаған. Просто жалпы біз ақшаны келісе аламыз, ақша маңызды емес дегенді айтып тұр. И бізде 8-ші вариант, мінекей. Profit is not the primary goal дейді. Дұрыс айтасыңдар, Жанерке. Profit is not the primary goal. Оларға профит маңызды емес. Олардың басты мақсаты адамдарға көмектесу. Осыны осы параграфта әдемілеп айтып тұр. И соңғы біздің параграфымыз. The company itself is based at Imperial College London.
Although Johnson, its chief executive, still lives in the UAE. Okay, they are expected to be sold in areas such as Australia, Northern Chile, Peru, and Texas and California дейді. Так, it has raised 340 мың in funding so far. Within 2 years, he said, the company aims to be selling. Жалпы ақшалай айтып тұрған секілді, я, қанша планы, қанша кім қалай сатылады, қанша ақша керек дегенде, я, енді алып тастайық. Бізде кетіп қалғандарынан бірінші бастайық, so it's easy. Мынау кетті, warm welcome'ында жүзді жоқ, profit жоқ, production difficulty жоқ, просто сатылым ақша жағынан айтып жатыр, я. Ақша жағы бізде мына екеуі ғана. Ешкім оларға аспаннан ақша беріп жатқан жоқ, unexpected benefit жоқ. Олар сату жайлы айтып жатыр, я. Пока что бізде өзіміздің бастығымыз төлеп жатыр. Сол себепті бізде бірінші вариант, ол ең подходящий вариант болады. The first one is the best option. Amazing, guys. Біз part 2-нің матчингін аяқтадық. Әрине, бұда арғартай тапсырмалар бар. Біз бірақ оған тоқталмаймыз. Сендердің сұрақтарына тоқталып кеткенді жөн деп көріп тұрмын. Alright, good job, guys. We did it. We have done one of the most difficult tasks and part 1 totally. Жалпы арғартай мен сендерге айтарым. Жалпы сіздермен бірге біз курста не істейміз, соны айтып кетейінші. Былай қарағанда сәл қиындау болып көрінуі мүмкін, алайда курс барысында сендерге басынан бастап соңына дейін біз кәдімгідей барлығын түсіндіріп, сендердің қастарында куратор жүреді, одан соң мұғалімдер жүреді, видеосабақтар жан-жақтан сендерге поддержка жасауға тырысамыз. Сол себепті біз қорықпаймыз. Рейтинг темасы қиын, әрине, алайда барынша effort жасап, жан-жақты contributionмен біз керемет результатқа жетіп жатырмыз. Соның аясында біздер жаңа бір челлендж ретінде жасап жатырмыз. 8 айда 0-ден IELTS 6-дан 0 деңгейіне жетуге көмектесеміз. Яғни, бізде General English жағынан да, керемет жаңа мұғалімдеріміз сабақтар өткізіп жатты, оларға да қарадыңдар, сол деңгейден 0-ден бастап сендерді 6-дан 0-ге жетектеп, каждый уровеньді бірге жасап, соңына дейін поддержка жасауға дайынбыз. Сол себепті consider that басынан қиын болғанымен сендерде деңгей көтеруге, немесе IELTS-тарын дамытуға әбден мүмкіндік бар. Сол себепті, guys, stay tuned. And жалпы қандай артықшылықтар бар? Мен неге 140-қа жазылуым керек? Неге басқа компания емес дегендей сұрақтарың болатын болса, жауабы бәрі бір жүйеде. То есть сендерге барлығы дайын, былайша айтқанда, платформаға кіреміз, материалды ашамыз, сабағымызды қараймыз, кез келген уақытта ыңғайларың бойынша қарап алсаңдар болады. Яғни 140-тың принципе оқушылары бізге өте 140 IELTS-та өте жеңіл бейімделіп кете алады. Өйткені барлығы плюс-минус ұқсас. Апта сайын, ай сайын мок тесттер алынады. Бұл көп компанияларда негізі болмайды. Мен байқауым бойынша, өзім дайындалған кезде мен вообще мок дегенді андай 4 айда бір рет тапсыратын, ето өзім сұрап, апай, пожалуйста, тапсырайыншы дегендей. Бізде ондай мүмкіндіктер өте көп. Апта сайын, ай сайын сендердің каждый прогресстерің бақыланып отырады. Яғни, басынан бастап сендер өздерінің прогресс тейблдарыңды жасап, жалпы қандай бал, қандай өсім болып жатқанын нақты бақылай аласыңдар, и сол бойынша андай қиналып жатқан тұстарыңды оңай және әрі тез тауып дамыта аласыңдар. 4 секция бойынша кері байланыс. Полностью моктарыңның кері байланысы сендерге available болады. Ол түсініксіз болып жатсаңдар маған, немесе Miss Арайға, немесе we have a wonderful Miss Аяжан, кез келген 140 IELTS мұғаліміне жазып сұрасаңдар болады. Біз әрдайым сендерге көмектесуге қуаныштымыз. И бір топта 15 қана оқушы. Яғни сендерге барынша фокус бөлеміз, индивидуальны жұмыс жасаймыз. Ол жеткіліксіз болса тағы да, яғни жеке консультация жасауға болады. Және де 140 оқушылар ұбт-ға қалай дайындалса, 140 IELTS дәл солай дайындайды. Яғни бағана айтқандағыдай бізде жүйеміз ұқсас, сендерге өте оңай болады, жан-жақтан информация беріледі, сендердің басты мақсаттарың сабаққа келіп, ол информацияны қабылдап, өздерің дайындалып, және де прогресс көрсету. Болды. Басқа сендерден ештеңе сұралмайды деп, барлығы дайын, сендер оңай бейімделіп кете аласыңдар деп 100% сенемін. I'm 100% sure, I'm not even сенемін. I'm 100% sure in this. Okay, so, жалпы енді сендерге как раз таки 10 минут қалды екен, мазалап жүрген сұрақтарыңа жауап берейін. Алайда, аяқтамас бұрын, осындай бір мотивация бергім келеді. 9.0 is not a dream. It's absolutely possible. Бұл сенің next level'ың.
Сол себепті осыны ойларыңа құйып алыңдар, кімге 9-дан 0 керек, кімге 7-ден 0 керек, визуализация жасаңдар, өздеріңе сеніңдер. Сендер өздеріңе сенбесеңдер, ешкім сендерді андай жетектеп, тартып жүре алмайды. Сол себепті please believe in yourself and turn your dream into a goal. Енді сұрақтарыңа жауап берейік. Давайте бағандан бері андай мариновать етіп атқан сұрақтарыңды жіберіңдер. Так, инабат, нағыз экзам тапсырып ем, 5-те шықты. Бір скиллді ретейк жасайын ба, әлде толық. Бірақ нуға подаваться етуге бір скиллдің балы жетпей тұр. Не істесем болады? Комбинация діжіті аңғыл дейді. Нуға бергін келетін болса, онда полностью қайта тапсырған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені нудың талаптары ол 6-дан 0 дегенімен конкуренция ол жақта өте мықты. Яғни өте көп адамдар тапсырады, және де 6-дан 0, 6-да 5 басқа мықты конкуренттердің арасында сәл кішкентай болып қалуы мүмкін. Ал егер де жалпы діжіті аңғыл туралы ентіға керек болатын болса, маған 50-де 50 жетеді дейтін болсаңдар, онда of course бір скиллді смело тапсыра берсем болады. Так, 140 тағы басқа сабақтарын қатар жүріп қалмай ма дейді. Жоқ, сендерге яғни ыңғайлы уақыттарын таңдап береміз. Бізде жалпы қыркүйектен біз бір жыл бойы жұмыс істеп жасап жатырмыз. Алдында қыркүйектен бастап 140-пен бізбен бастап IELTS-ын тапсырып, одан кейін карсмен аталып, ана жолы түлектер кешінде бірге отырған оқушыларымыз болды. Әрине қиын. Жазғы уақытта чуть-чуть чил болды, оқушыларға өйткені ентілары жоқ болды, немесе ентіларын тапсырып тастады, бірақ сәл қиындау болады. Алайда бізде қаншама оқушы достар оны жасай алды. Басқалар жасай алғанда сіздер де 100% жасай аласыңдар. Ең бастысы ол менеджмент, тайм менеджмент. Ал сендердің кураторларың әрқайсыларыңа жеке план жасап береді. Қай уақыттарыңа ыңғайлы, сол уақыттарыңды барынша забивать етіп, продуктивно өткізуге көмектеседі. Сол себепті ол туралы уайымдамаңдар. Бір жылда қанша рет күнде барып тапсыра берсең болады толғанай. Бұл деген платный экзамен болғандықтан, егер енді ақша көп кетеді, of course, бір экзамен тапсыру 110 мың, IELTS тапсыру, извините меня, инфляция деген IELTS-қа да касаться етіп жатыр негізі, бірақ күнде барып тапсыра берсең болады. Ол андай ешқандай мерзімге байланбаған. Так, 140 IELTS бізге курс жайлы толық информация, яғни прайс, тағы да қосымша сұрақтарың болса, сол жерге жаза берсеңдер болады. Так, 140-тың басқа сабақтармен ыңғайластырып график ұсынамыз. Yes. Can you give exact advice, please, in every section? For every section? Oh my god. Так, жалпы бұл жерде every section дегенде жалпылама тип беру сәл қиындау. Жақсарту үшін не істеу керек екенін тез айтып шығайын. Кстати, жақында инстаграмда да подписка жасап отырыңдар, өйткені ол жақта біз каждый скиллға жеке талдаған болатынбыз. Каждый скиллді қалай жақсартуға болады, анау-мынау дегенде. Бірақ тез айтып кетсем, ридингті жақсарту үшін біз басында айтқанда ридинг, листинг ол көбінесе практика. Нағыз IELTS-ты көтерілерін келсе, қайта жасай беріңдер. Ридинг вокабуляриға байланған, сол себепті сөздік қорым жаттаймыз, яғни просто каждый түсінбеген сөзді бүйтіп белгілейміз, жаттаймыз, и ол сөз айналып келеді сендерге все равно. Бірінші кеңес ридингқа қатысты listening. YouTube-тан документалка, профессорлардың спичтарын тыңдаңдар. Қазір уже IELTS-тың деңгейінде мультик көріп жатырмын, немесе андай Cocomelon тыңдап жатырмын деген уже болмайды. Different level, сол себепті біз different қиындықты таңдауымыз керек, және де writing жайлы. Writingқа жақсарту үшін біз көбінесе эссе оқуымыз керек. Жаза беріп, сендер особо қатты көтере алмайсыңдар, өйткені бір қатерді қайта жасай бересіңдер. Әрине, басында жазамыз, mistake correction жасаймыз. Көп оқушыларға mistake correction өте жақсы көмектеседі балдарын көтеруге, нақты проблемасын білу. Сосын бос уақытымызда эссе оқимыз. 5-6 эссе күніне оқи беріңдер. Ол информация сендердің миларыңа сіңеді, ол информация сендердің өздерің ридингде 100% қолданасыңдар, ешкім плагиаттан өткізбейді оны, яғни все равно өздерінің идеяларын қосылады ғой. Ал Speaking күнде сөйлеу керек, достар. Каждый маленький зат болсын, соны сөйлеп айта беріңдер, description жасау, I'm drinking water now. Или ұйықтар алдында там өздеріңе есеп берсеңдер болады, типа, Today I woke up at 7 a.m., I did my chores, washed my face, prepared for my studies, had 3 hours before my class to revise them, listening дегенде, сол өздеріңмен сөйлей беріңдер. Так, сұрақтарға жауап берілді. А2 мен 5 айда 6 төнері жоғары ала алам ба? Нұрсай, негізі өзіңе байланысты. Неғұрлым уровень төмен болса, соғұрлым енді сендердің эфорттарың көбірек болу керек. Менің өзім кейсімді айтатын болсам, мен pre-intermediate-пен, А2 ғой, сол pre-intermediate-пен 4 айда 7-тен ала алдым. Сол себепті, бірақ, достар, мен ана жерде күн демей, түн демей дайындалдым. Сол себепті, барлығы мүмкін.
А2, ну А1 деп айтпайық енді, өйткені ол жерде сәл біліктілігіміз болу керек структура жағынан. Егер де принципе барлық тенстарды білетін болсаңдар, ол әбден мүмкін. Алайда мен сіздерді ескертетінім, басқаларынан қарағанда 3 немесе 4 есе жұмыстануларыңыз керек. Басқаша бұл андай аспаннан просто андай дуновение келіп, миларыңыз қатты істеп кетпейді ол зат. IELTS чисто практика. Сол себепті практикамен practice makes perfect. Ол сендердің андай мантраларың болу керек. Practice makes perfect. And you can actually achieve the goal that you want. Кез келген. 7-5 болсын, маған 7-5-ке сәл жетпей қалды негізі, иә. Одан кейін 8 болсындар. 8-ге де жетуге болады. Ну, ұзағырақ дегендей. Так. Курс секцияларға бөлініп жүре ма, әлде барлық секциялар бірге жүреді? Барлық секция бірге жүреді негізі. Қалай? Мысалы, writing бізде аптасына жалпы IELTS-та 2 практикалық сабақ болады. 75 минуттан, қосымша сабақтарды санамағанда. 75 минуттан, допустим, менде вторник күні бір сабақ болатын болса, мен оны чисто writing пен speaking қарнаймын, чтобы оқушылар жаза беріп, жалық кетпес үшін. Ал четверг күні, мысалы, бейсенбі күні бізде практика болады, яғни listening немесе reading. Солай біз бәрін қатар алып жүреміз. Так, қазір уровенем B1, 3 айда, смело. Донатер, Shark BX, обязательно жете аласың. B1 өте күшті база негізі. Ридингқа 50% пассаждарды түсінбесек не істесек болады? Vocabulary, достар. Кәдімгідей, менде де қатты қиын болады. Менше ридингтің 50% емес, 99% түсінбеген шығарым. Ерінбей отырып, каждый түсінбеген сөздеріңді хайлайт жасаңдар. Мынау according деген сөз уже бұл параграфта, бұл менің сабағымда бірнеше рет келді ше. И бұл айналып келе береді. Басында көп сөз болады, одан кейін азаяды, одан кейін бір сөз қалады, одан кейін 2 сөз қалады дегенде, кәдімгідей біз кілттік сөздермен, танымайтын кез келген сөздермен дайындалуымыз керек. It's possible. Так, pre-intermediate деңгеймен болады. B1 уровеньмен IELTS. Достар, B1 A2 болады. Өздеріне байланыстары егер де бірінші айда андай, вот мен апай енді үйрену жатыр, мынау деп әңгіме айтатын болса, өзі айналдырған 3 айда, онда of course сендердің уақыттарың қысқара береді. Ал егер сразу бірінші сабақтан бастап, вот апай мен жанып тұрмын, мен андай алғым келеді, менің уровенім кішкентай, бірақ мен барлығын жасауға дайынмын десеңдер, біз сендердің беттерін қайтармаймыз. Наоборот, біз сендерге көмектесіп, былай көтеріп бере аламыз. Сол себепті барлығы мүмкін. Так, апай, 10-шы класста өттім, IELTS қашан тапсырсам болады, дұрысты қашан оқып бастасам болады дейді. Ой, 10-шы класс ең күшті негізі. 10-шы класс, қазір дайындалсаң болады, неғұрлым ерте соғұрлым жақсы. Ертең енті мен қатар алып жүргенде қиынырақ болады. Сол себепті бізде 9-шы сыныптың оқушылары бар, жуниордың оқушылары бар, 10-шы класстың оқушылары бар. Олар қазір скайфым дайындалып жатыр да, сосын 11-шы сыныпта полный фокустарын ентіға көшірейін деп жатыр. Сол себепті қазірден бастап бізде тіркелу ашық, сол тіркелуге қосылып, Foundation Week-тан өтсеңдер болады. Қарап, өздерің танысып, жалпы келемайсыңдердің уақыттарыңа келмей ме, соны білсеңдер болады. Негізі неғұрлым ертерек бастасыңдар, соғұрлым ентіға дейін керек балдарында алуға мүмкіндік көбірек болады. Так, пробный тесттер қалай тапсырамыз дейді. Пробный тесттерді біз апта сайын Meet'та отырып, Google Meet'та куратормен тапсырылатын болады. Яғни барлық басында бірінші 2 айда бірінші ай, екінші айдың жартысы сендер бөліп тапсырасыңдар. Өйткені 3 сағат отыру деген, ол әрине миға үлкен нагрузка, сендерді басынан бастап етіп, вот отырыңдар, миллион сағат оқисыңдар деп жасамаймыз. More humane treatment бізде. Сол себепті бір күні, бір аптада listening, reading тапсыратын болсыңдар, келесі аптада уже сендер writing пен speaking тапсырасыңдар дегендей. И каждый апта сендердің readingтарынан кейін mock revision видеосы салынады, яғни сендер қателерін көріп талдай аласыңдар. You're very welcome, guys. Так, 10-шы классқа келсең, желательно Молодцы, өздерінің сұрақтарын бір-бірінен жоқ. IELTS тобыты үшін тапсырайын деп жатырмын. IELTS тобытыдан барып тапсырып қою керек па дейді. Ұбыттан бұрын тапсырсаң жақсы негізі. Нақты білесің, 6-тан 0 алдың ба, 50-ден 50 алдың ба, алмадың ба деп. Оқушыларымыз обычно біздің до тапсырады, чтобы андай документ жинауға кедергі жасамас үшін. Күнне қанша уақыт дайындалу керек, чтобы 3 айда 6-тан 0 алу үшін, апай дейді. Жалпы деңгейіне байланысты, бірақ менің кеңесім бір өзіңді аямау керексің ғой. Егер неғұрлым деңгейің аз болса, 3-4 сағат күніне. Уақытың көп болып жатса, атак 2-3 сағат негізі базовый жеткілікті болу керек. Аласың. Мен живой пример, достар. B1 немесе A2, мен, по-моему, ол кезде мен андай бүйтіп тұрып сұрағанға, мұғалім, пожалуйста, мен кірейінші, IELTS-қа менде уақыт жоқ деп ше. Pre-intermediate пен мен до того левелім кішкентай болды, мен спикингті қағазға жазып беріп оқитын.
мен вот апай мен сөйлей алмаймын, мен сізге қағаздан оқып бере берейінші деп айтатын. Айтатын жарайды енді көр дегендей. Но 4 ай жеткілікті болды маған 7-0 алу үшін. Неге 3 ай емес, өйткені мен жүріп қалдым басында. Ой, мен істей алмаймын, ой, мен жасай алмаймын, маған қиын, анау мынау дегендей. Ой, мен бүгін тісім ауырып тұр, тісім ауырып тұр, шашым ауырып тұр, басым ауырып тұр деп солай жүргем. Бір айымды жоғалтып алдым. Алайда маған айналадағы адамдар мотивация бере алды. Мен барлық ниш билдің оқушыларымен дайындалғам, олардың андай 9-0 дегендерін көріп, мен андай нервтен шашым түсіп қалатын, сол себепті мен де сондай мотивация алып дайындалдым. Так, А2 мен қанша айда Б1, Б2 көтеруге болады? General English'та ма? Так, 3-4 айда көтере аласың. IELTS-қа өзің дайындалсаң бола ма? Возможно ма? Әрине, возможно, бірақ ең IELTS-та қиын дейтін екі секция ол writing пен speaking. Неге ол екі секция қиын? Өйткені ол жерде определенный структура бар. Экзаменатордың бір ойы бар, қандай көзқарас керек дегендей. Сол себепті оны өзі оқушы түсініп, өз-өзіне фидбэк беру сәл қиындау болуы мүмкін. Сол себепті осы екі скилл тұрып қалуы мүмкін. Ал екі скилл деген осындердің барлық общий грейдтарынан 50%. Ол too much. Сол себепті мұғалімнің фидбэгі райтингта особенно өте маңызды. Райтингтің жақсы результаттары неге бізде шығып жатыр? Өйткені біз көп фокусымызды райтингқа қоямыз, и оқушыларға ең қиын дейтін секцияны көтеруге көмектесеміз. Мысалы, бүгін бізде 7-5 райтинг секциясы шықты, ол өте керемет результат 3 айдың ішінде. Сол себепті райтинг ең қиын секциялардан осындай жақсы балл алу, ол фидбэктің арқасында деп ойлаймын, яғни көтермелеу, көмектесу. Так, IDP or British? It depends. Білмеймін, маған особо айырмашылығы жоқ. Қайсы үйлеріңе жақын ғой, короче. Таңға 9-да 5 минутта жетіп баратындай өздеріңе жақын нәрсені алып алыңдар. А1 мен 1 жылда сібір жасау мүмкін ба? 1 жылда А1 мен, егер әріптерді, принципе, базаны білетін болсаң, қарқынды оқумен, яғни күнде, ол кезде менде осы апта отпуск, мен там, допустим, жаңа жыл келді ойлатайын деген болмайды. Егер нақты дедлайн қойсаңдар өздеріңе, барлығы мүмкін. 7-0 де мүмкін, сібірлерің де мүмкін, барлығы мүмкін. Главное, нақты дедлайн, и сол дедлайн бойынша жұмыс жасау, достар. Келесі қосылым, қаяқта оқыдыңыз дейді. Мен Назарбаев университетін аяқтадым. Осы жылы. Жүзіңкта при оқым, прям кайф 10 сыныппын дейді. Туф, рахмет, Мадина. При мұғалімдеріңе айта қоям. Бір-бірден бастап қандай балға жетуге болады? Қандай балға жеткің келеді, соған жете аласың. Главное, жұмыс жасасаң. Өйтіп мен айта алмаймын, негізі көріпкелдік қасиетім жоқ, бірақ шыны керек, любой балға жете аласың. Өзіңе мақсат қой, главное. Вот мен 7-0-ге жеткім келеді, жетесің. 6-5-ге жеткім келеді, жетесің. 8-5 шықты, достар. Бал қойды ма, өзіне цель қойды ма, жетті. Ол оқушы негізі қатты тырысты. 8-0 шықты, өте көп 8-0, 7-5 шығып жатыр. Өздеріңе мақсат қойыңдар. Так, дайындалып болады. Қалай өз-өзімді жылқы оқытсам болады? Қатты ерінем дейді. Өзіңе бір андай, білмеймін, менде кішкене токсик болды. Мен өзімді салыстыра беретін басқалармен. Сол маған бір жағынан көмектесті, бір жағынан мен кішкене ментально joint болып қалдым, ментально шаршадым. Маған сол эффективно болды. Айналадағы адамдарыңа қараңдар. Неғұрлым өздеріңнің орталарыңды IELTS-пен айналдырып алыңдар. Жақындағы адамдарың 7-5, 7-0 алып жатса, of course, сендер де жанасыңдар. Мен де алғым келеді дегенде. Айналаңдағы адамдар там, допустим, ой, маған IELTS керек емес, ой, маған ағылшын керек емес деп жүрсе, сендер де жүре бересіңдер. Сол себепті ең маңызды бір бөлік ол ағылшынды өздеріңнің орталарың ету, мотивация жасау, өз-өздеріңе визуализация жасау, және де өздеріңе сену. Осы сабағымызды аяқтайық, достар. 9.0 is not a dream. Тағы бір рет айтайын. Бұл сенің next level'ың. Өздеріңе сеніңдер и барлық белестерің мүмкін. It was Miss Ari, guys. Thank you very much. Hope to see you in our classes. Bye-bye. Сау бола қойыңдар, достар.